Сәлем достар, YouTube каналыма қош келдіңіздер. Сіздерге шоколадпен тез жасалатын печенье ұсынамын. Қамыр үшін сары майды ерітіп аламыз, қант саламыз, пышақтың ұшымен ванилин, щепотка соли, бір жұмыртқа салып, 1 минуттай араластырамыз. Онымен разрыхительді салып, бір келкі масса болғанша араластырамыз. Енді осының үстіне майдаланған молочный шоколадты салып, дайын болған қамырды 30 минутқа холодильникке қойып қоямыз. 30 минуттан кейін жұмыс істеу оңай болады. Осылай қасықпен грек жаңғағының көлемінде етіп алып, томалақ форма береміз. Осы порциядан менде 23 штук печенье шықты. Дайын болған печеньелерді қызып тұрған пеште 180 градуста әдемі болып қызарғанша пісіріп аламыз. Бұл печенье тез жасалады, әрі өте оңай. Сіздер де осы рецептпен жасап көріңіздер. Тағы да күшті торттардың, басқа да тәттілердің рецебі керек болса, каналыма өтіп тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.